12 сәуірден бастап әйелдерге арналған ұмай ипотекасы іске қосылды. Бағдарламаның алғашқы жарнасы 15%-ды құрайды. Несиені бірінші, екінші деңгейдегі баспанадан және үйді жөндеу жұмыстарына алуға болады. Толығырақ келесі бейнематериалда. Жаңа бағдарлама несиені 15%-дық бастапқы жарнамен немесе депозитке салым-салмай-ақ рәсімдеуге мүмкіндік береді. Бағдарламаға қатысу үшін отбасының жалпы табысы 320 мың теңгеден аспауы тиіс. Несие мөлшерлемесі алғашқыда 12% және кейін 3,5%-ға дейін төмендейтін болады. Айта кетейік, ипотека бойынша тұрғын үйдің ең жоғарғы құны 30 миллион теңге болуы керек. Процентный ставкасы 12%, бастапқы жарна ретінде 15%-нен бастап 50%-ға дейін. Максималдық зайымның сомасы 30 миллионға дейін. Пәтерді бірінші нарықта, екінші нарықта сатып алуға болады, немесе үйді жақсартуға, жаңартуға, ремонтқа. Жөндеу жұмыстарына 3 миллион 700 мың теңгеге дейін алуға болады. Шарт бойынша клиент жөндеу жүргізілетін тұрғын үйдің меншік иесі немесе бірнеше меншіктердің бірі болуы тиіс. Несие рәсімдеушінің атында баспана бар жоғы тексерілмейді. Егер клиенттің табысы жеткіліксіз болса, онда кез келген бір немесе екі адамды қоса қарыз алушы ретінде шақыруына болады. Ал несиенің ең ұзақ мерзімі 25 жыл. Несие алушының кірісін банк өзі тексеретін болады. Самал Қалиқызы, Ниязбек Смағұл, ертіс ақпарат.